Түркістан облысының денсаулық сақтау басқармасы бастамасымен облыстық клиникалық ауруханасында жағдайаттық орталық ашылды. Бастаманың мақсаты – дәрігерлер мен науқастардың жұмыстарын жеңілдету. Дамумет мобильді қосымшасы арқылы облыстық дәрежедегі дәрігерлер науқастардың жағдайын бақылап отырады. Тақырыпты тілші тарқатсын. Бұл жүйе аймақтың денсаулық сақтау саласын бақылау мен басқарудың тиімді құралы болып танылады. Яғни әрбір аудан бойынша медициналық мекемелердің шұғыл әрекет ету шараларын қолдану арқылы онлайн талдау жүргізіледі. Бүгінгі біздің жалпы семинардың бірінші мақсаты жағдайды орталықты қосу, Даумет мобильдік порталының қосылуы. Оның жалпы мақсаты, біріншіден бізде барлық аймақтарда қазір емхана ауруханалар көпшілік алыс аймақта орналасқан, өйткені Түркістан облысы өте үлкен аудан болып есептеледі. Сол себепті біріншіден біздің науқасымыз ауруханаға шыққаннан кейін областной орта ауруханалардың дәрігерлері және бас дәрігерлер болсын, денсаулық сақтау басқармасы болсын, ол кісілер ол пациенттің қандай жағдайда шықты, қандай науқаспен, емдік шаралар қай дәрежеде, сол нәрсені бірден жағдайаттық орталық арқылы жағдайын бір көре алады. Аталған жүйе қандай мүмкіндіктер береді? Біріншіден, жағдайаттық орталық арқылы алыс қашықтықта орналасқан аудандардағы емделушілер инфаркт, инсульт сынды онкологиялық ауруларға шалдыққан жағдайда дер кезінде облыстық дәрежедегі дәрігерлер оларды бақылай алады. Екіншіден, очеркте көп тұрмайды. Түсініксіз жаңағыдай почерктер көп болмайды. Барлығы электронды компьютерлік жүйеде мобильді приложениесі бар, Дамумет деген. Ол жаққа да выписка стационара дейді ғой. Науқастың ауру тарихы больницадан шыққаннан кейін ауру тарихы пациенттің мобильный приложениесінде түсіп тұрады. Сізге осындай диагноз қойылды, сізге осындай диагнозда диагностика жүргізілді, УЗИ жүргізілді. Барлық обследованиялардың бәрі көрініп тұрады. Сондай-ақ облыстық клиникалық аурухананың басты жетістіктерінің бірі аталған жоба арқылы қағазбастылықтан толықтай арылған. Енді емделушілер үшін ұзын сонар кезек, түсініксіз жазулар болмайды. Барлығы да электронды түрде жүзеге аспақ. Гүлжамал Рүстемқызы, Руслан Насиров, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.